Кымбатты көрермен, тікелей эфирдеміз. Енді эфирдің басында өздеріңізге уәде еттік. Бүгінгі біздің эфиріміз эксклюзивке толы. Соның бірі қонағымыз Аружан Мұратқызы да арнайы біздің эфирімізге Қызылордадан ұшып келіп отыр. Енді сіздер жақсы көретін туындыларды кавер нұсқасында орындап, өнер сүйер қауымды тәнт еткен қонағымыз Аружан, қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Қош көрдік. Көңіл күйім керемет. Қызылордадан арнайы келдіңіз, иә? Тамаша. Арнайы Қызылордадан келіп отыр. Енді біз сізді танитындар көп. Және тағы да біз айта кетуіміз керек. Ол видео қазіргі уақытта сіздің таралып кеткен видеоңыз 6 миллион қаралымға жетіп қалды. Дәл сол видеоны көріп алайықшы. Ал. Тағы видеолар бар ғой бізде, иә? Ал көрсетейік. Ой, тамаша. Енді жарық жұлдызым деп ән салған қызымыз жарық жұлдызға айналатынын кім білген, иә? Жалпы видео жайлы бірер минуттан кейін сөйлесеміз. Бірінші өзіңізбен танысайықшы, бәріне қазір қызық қой. Есіміңіз Аружан, бірақ көбісі Қытай деп еркелетеді екен, иә? Қытай емес. Не себепті? Өзіңіздің аузыңыздан естейікші. Енді мен мектеп кезде бойым қысқа болды ғой. Және күлген кезде көзім түт көрмей қалады. Содан сөйтіп еркелетіп кетті, иә? Иә, сөйтіп сыныптастарым қойып кетті. Сонымен сол күйінде қалып, қазіргі уақытта солай атап кетті. Иә. Тамаша. Қай жақтың тумасысыз? Қызылорда қаласында туып өстім. Сол жақта оқыдыңыз? Иә. Қызылорда жоғарғы көпсалалы колледжінде бастауыш білім беру мамандығында 4-ші курс оқимын. Қазір оқып жатырсыз, иә? Енді музыкалық біліміңіз бар ма, әлде жоқ па? Егер бар болса, қандай бағытта білім алып жүрсіз? Жоқ болса, әншілік кімнен дарытты? Музыкалық білім жоқ. Әкемнен дарытты деп айта аламын. Кішкентай кезімізден осы өзі айтып келеді. Соның біреуі қаранан, интернатта қарананды жебедім деп. Сол есімде қалып қойған. Сонымен әкеңізбен қосылып ән айтып, иә, түбінде өзіңіз әнші болып шықтыңыз. Енді алдағы уақытта осы бір мамандығыңызбен жұмыс істейсіз бе, әлде әншілікті толығымен осылай қолға аласыз ба? Екеуін бірге алып жүргім келеді. Әншілікті де, мамандықты да. Мұғалім болып, бір жағынан вокалды алып, иә? Тамаша. Енді видеоға көшейік. Жалпы видео сіздің бірге оқитын группасын түсірді. Группас дос балам түсірді. Ол түсірген кезде өзіңіз жүктедіңіз, бірақ... Өзім жүктедім, иә, ол түсірді. Дос балам Азаматқа сәлем жолдап қойсақ. Жалпы үйдегілеріміздің бәрі қазір осы сұхбатты көріп отыр ғой. Көріп отыр, иә. Үйдегілеріңізге бір сәлем деп қойыңызшы. Үйдегілер, сәлем. Ең бірінші осы видео тарала бастаған кезде сіз қандай сезімде болдыңыз, және таралады деп ойладыңыз ба жалпы? Мен таралады деп ойлаған жоқпын. Күшті сезім болды былайша. Бір күнде? Бір күнде. 3 миллион ба? 6 миллионға дейін, иә? Жетті қазір уақытта, 7 миллионға жетіп қалды. 7 миллионға жетті. Үйдегілеріңіз не айтып жатыр? Үйдегілер бәрі қуанышты, ары қарай алып кетуіме ақ ниеттерін білдіріп жатыр. Батасын беріп шығарып салды. Батасын беріп шығарып салды. Ал бірге оқитын группаластарыңыз не айтып жатыр? Олар да барлығы қуанышты. Олар да осылай ақ баталарын беріп, алға қарай ұмтыла бер деп тілектерін айтып жіберді. Жалпы ойладыңыз ба осылай таралып кетеді деп? Трендке айналып кетеді. Еще трендке айналып кетті. Енді осы бір видеоның астына жазылған өте көп пікірлер бар. Пікірлер өте көп, сан алуан. Соның ішінен мен бір топ деп айтайыншы, топ үшеуін таңдап алдым. Қазіргі уақытта соны сізге оқып беремін, және сіздің соларға деген жауабыңызды тыңдайық. Бірінші пікір мынадай. Тәте, біз Қызылордаданбыз дейді. Ағама қыз,
маған жеңше керек дейді. Сіз сияқты сұлу, яғни сіз керексіз деп жазыпты. Сіз не дейсіз бұған? Енді оған не де жоқ тұра. Өзіңіз лайк басып қойыпсыз оны сіз. Жоқ, мен сондай ақ көңілмін, бәріне лайк басып отырамын. Жарайды, енді екінші пікірге көшейік. Бұл қыздың ешқандай хейті жоқ шығар. Дауысы күшті, өзі әдемі деп қойыпты. Жалпы хейтке қалай қарайсыз? Дайынсыз ба? Хейттер бар, осы кезде де бар. Иммунитет қалыптасып үлгерді ме? Иә, қалыптасып үлгерді. Ондайға мән бермеймін онша. Мән бермей өтіп кетесіз, иә? Тамаша. Енді үшінші пікірді оқиық. Енді сізден болашақта үлкен жұлдыз әнші шығады деп сенемін. Бағыңыз жана берсінші деп жазып қойыпты. Енді бұндай тілектердің саны алуаны көп. Жалпы біз жастарға сенеміз. Өзіңізден енді болашақта үлкен жұлдыз көреміз. Енді ең қызықты бір сәтке оралайық. Ең қызығы осы видеодан кейін диета кезет тобы бірден сізге ұсыныс тастапты. Дуэт жазайық деген. Тіпті өздеріне салып қойыпты. Ұсынысты қабыл алдыңыз ба? Қабыл алдым. Енді ол алдағы уақытта орындалады деп ойлаймын. Бұйырса. Сөйлестіңіз, иә? Сөйлестік, иә. Не деді? Заман қоңырау шалған кезде. Олар да сол ақпаталарын білдіріп, біз өлеңді қайтадан хит қылып жатыр екенсің деп. Иә, кейбір оқырмандар, кейбір тыңдармандар сол диета кезеттің әнін сізден кейін тыңдап бастағандар да бар екен. Жалпы ол әнді таңдау кезде, жалпы ол әнге таңдау қайдан түсті, қалай түсті? Менің нағашы сестрам бар, тәтем, әпкем. Сол қосты, сол нағашыларын енді жүрген кезде, сосын өзіме ұнап қалып осы өлеңді жаздыртсам қалай болады екен, айтсам қалай болады екен деп, соны жазып. Бұл сіздің алғашқы әніңіз бе жазған? Иә. Ең бірінші осы әнді жазған? Міне, бақ деген қандай, ең бірінші осы әнді тыңдап, осы әнді жазып, мінекей жұлдызға айналып отқан сәтіңіз. Енді алдағы уақытта ұсынысты қабыл алдыңыз, Алматыға, Астанаға көшу ойда бар ма? Ойда бар. Оқуды бітіргеннен кейін? Оқуды бітіргеннен кейін. Тамаша. Демек, диета кезетпен алдағы уақытта Аружанның үлкен дуэтін біз күтеміз ғой. Тамаша. Екінші бір жұлдыз сәт, оны да айта кетейік. Жалпы өзіңіз Әділет Жауғашарыңыз жанкүйерісіз, яғни әндерін сүйіп тыңдайсыз. Сүйіп тыңдаймын. Қандай әндерін сүйіп тыңдайсыз? Осы билеп-билеп, және кавер сүйкімді, сосын екінші рет сүйе алмайды. Соған қарып күлгенде сүйкімді. Көп қойым бойынша өлеңдерін бәрі ұнайды маған. Әділет Жауғашардың билеп-билеп деген әнін орындап салған едіңіз, ол да 5 миллионға жуық қаралым жинаған екен. Сол видеодан кейін Әділет те сізге жауап беріпті. Не деді? Иә, Әділет Жауғашарда маған өзінің әппақ ниетін білдіріп, алға қарай ақпатасын берді. Алдағы уақытта Әділет те мүмкін ұсыныс тастаған шығар, бірге дуэт жазайық деген секілді. Ол енді болмаса, ондай әңгіме болған жоқ. Әлі болған жоқ, иә? Десе де сізді таныды, сізді көрді. Енді алдағы уақытта Алматыға көшіп жатсаңыз, Әділет те, диета кезет те жалпы сізді күтіп алады деген сенімдеміз. Ендіше дәл қазір сахнаға өзіңізді осы бір Әділет Жауғашардың хит болған әнімен сахна төріне шақырсақ. Жарайды. Ал микрофон тізгінін өзіңізге ұсынайық, мен сізді сахнаға шығарып салайын. Келіңіз. Ал жіберіңіз заттың басын. Билеп-билеп бас айналсын, көңіл
Eliniz boz say kalsın. Sayran salıp sağlık korup bilip bilip bas sayın alsın de. Boyda sizim laulaydı, toxtata hiç kim almaydı bu künde mene. Şarlap türlü şalgaylardı, kuanışta jürgüm keledi. Au, bilep bilep bassayın alsın, könülümüz bossay kalsın. Sayran salıp sağıp korup, bilep bilep bassayın alsın. Bilip bilip bassayın alsın, könülümüz bossay kalsın. Sayran salıp sağıp korup, bilip bilip bassayın alsın be. Say kalsın, sayran salıp sağlık korup, bilep bilep bassayın alsın. Bilep bilep bassayın alsın, könülümüz bossay kalsın. Sayran salıp sağlık korup, bilep bilep bassayın alsın. Sayran salıp sağlık korup, bilep bilep bassayın alsın. Тамаша осын атмосфера сыйлағаныңызға рахмет. Біз соңғы сұрақты қойып кетейік. Жалпы қазір трендке айналып кеткен Аружан жасса деген сөз бар. Яғни Аружан жасса 1001 роза мен Қызылордаға келемін, көлігімді сатамын, үйімді сатамын деген сияқты. Орындалып жатыр ма солар? Көлікті білмеймін. Аха. Гүлдер орындалып. Мәссаған, гүлдер шоқтары келіп жатыр. 1001 роза, 101 роза. Келіп жатыр. Тамаша, тамаша. Енді біздің көрермендерге өзіңізден таңғы тілек болсын. Сонымен эфирді аяқтаймын. Барлығыңызға күндеріңіз сәтті өтсін. Сіздердің қолдауларыңыз мені бекке қарай жетелейді. Сондықтан сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Рахмет, құрметті көрермен, эксклюзив әлі де жалғасады, сондықтан ұлттық арна қосылып отырсын, біз сізге алғыс білдіреміз.